Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтенов, қалалық ауыл шаруашылығы және ветеринария басқармасының басшысы Асқар Ханыбековті қабылдап, Алтайда атқарған жұмыстарының есебін тыңдады. Басқарма басшысы өз баяндамасында Шымкент қаласында 2021 жылдың қаңтар-маусым айларында ауыл шаруашылығының жалпы өнім көлемі 17,2 миллиард теңгені құрап, өткен жылдың тиісті кезеңмен салыстырғанда 3095 миллион теңгеге артқанын айтты. Нақты көлем индексі 102,1% құрағанын жеткізді. Биылғы жылы 29,3 гектар жерге ауыл шаруашылық дақылдары егілген. Оның ішінде дәнді дақыл 12,9 гектарға, майлы дақыл 3,8 гектарға, мал азығы 8,9 гектарға, көкөніс пен бақша 3,000 гектарға, картоп 0,7 гектарға егілген екен. Нәтижесінде 11,2 тонна дәнді дақыл, 0,8 тонна майлы дақыл, 33,2 тонна көкөніс, 3,1 тонна картоп, 12,000 тонна мал азықтық дақылдар, яғни барлығы 63,000 тонна ауыл шаруашылығы дақылдары жиналған. Өз кезегінде қала әкімі нарықта бәсекеге қабілетті және экспортқа бағытталған өнімдер өндірісін ұлғайту қажет екенін айтты. Есепті жиын соңында Мұрат Әйтенов ауыл шаруашылығы саласына берілетін қолдауларды тиімді пайдалана отырып, қызығушылық танытқан шаруалардың жобаларын жүзеге асыруда белсенділік танытуды тапсырды. Шымкент қаласында ауыл шаруашылық саласында биыл құны 9 миллиард теңгеге 1500 жұмыс орнымен 25 жобаны іске қосу жоспарланған. Оның ішінде жылыжай салу, 241 гектар қарқынды бау, көкөністі қайта өңдейтін зауыт, құс фермаларының қуаттылығын арттыру, мал бордақылайтын орнымен сүт фермасы және балық шаруашылығын дамыту қолға алынды. Бүгінге құны 5,2 миллиард теңгені құрайтын 14 жоба іске қосылып, нәтижесінде 208 жаңа жұмыс орны ашылды. Қалған жобалар жылдың соңына дейін ашылатын болады. Нәтижесінде жалпы өнімнің көлемі 37 миллиард теңгені құрап, еңбек өнімділігі бір жұмысшыға шаққанда 3 миллион теңгеге жетеді. Өсімі 108,5% құрайды. Шымкент қаласында биылғы жылдың 6 айында ауыл шаруашылығы өнімінің жалпы көлемі 17,2 миллиард теңгені құрап, былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда едәуір артқан. Осы уақыт ішінде 8,7 тоннадан астам ет, 26,3 тонна сүт және 77,7 миллион дана жұмыртқа өндірілді. Есепті кезеңде ірі қара мал саны 82,8 мың басты, қой мен ешкі саны 113 мың басты, жылқы 14,8 мың басты, құс 975,6 мың басты құрап отыр. Әйгерім Дәулетбекқызы, Олжас Байтуов, жаңалықтар.